Мен елді. Ау. Кел, мына келші, мына бір нәрсе, саған бір нәрсе бар. Не қыл? Келсей. Не болды? Ислам. Тез тез үйге бір де шай қойшы бар. Сәлем Қыздар, ютуб маған қара. Назарларыңда Терри. Сәлем, ютуб назарларыңда. Ал біздің қасымызда Ислам. Ислам арнасына жазылып қойыңдар. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Бүгін біз Free Fire ойнайтын боламыз, Терри екеуміз. Сіздер лайктарыңызды басып отырыңыздар. Келесі видео 10 лайктан кейін шығады. Сосын мен де алғашқы рет ойнап тұрмын Free Fire'ды, біле білсеңіздер, бұрындары бұрындары PUBG Mobile'дан видео түсірген едім, түсіретін едім. Оны да шығаратын боламын. Ал қазір алғашқы рет Free Fire'ды да түсіріп көрейік дедік. Free Fire'ды байқап көреміз, алғашқы рет қалай ойнайды екен. Мына жерде катастрофаның енді. Так, жанымызда адам бар ма, жоқ па? Бір адам түсіп келе жатыр. Бірінші лотта өтуге тырыс енді. Так, сен алыстап кеттің ғой. Так, мен түстім, картошканың төбесін. Дауысыңды жақсақ. Блин, Қыдыр. Ау. Қара, өмірімде бірінші рет коряк түсті. Қой. Сосын корякпен не түскен, гроза түсті, ең мықты оружие Free Fire'да. Слишком өміріңде емес шығар Бұндай енді. негізі, бұндай Free Fire'да вообще түспейтін корякпен не. Ей, кеш. Коряк деген, еще гроза только посылкада болатын. Білесің ба? Грозаның уроны масқара. Мен жақта екі адам, екі дух. Со, маған кішкене зат беріп қоймайсың ба? Көріп тұрған жоқпын, қайда? Көрдім. Мен жақта екі, үш адам. Көрдім. Ей, ол адам емес қой. Арада біреу Адам. жүр. Жатқызсам екеуін де. Ей, ондай бот болды ғой екеуі. Жақсы. Жатқызып тастасам. Үшіншісі кетіп бара жатыр. Корректпен кеттім, корректпен ода айырам. Атып жатыр. Болды. Ұстады корректпен. Осылай тұрмасаң бір хедшот береді деген аңыз бар еді деп қояды дейді. О, үш адам өлтіріп тастадым үш, бір сықпат жоқ үш. Сточный Ну, оружие. только маған енді ат суған алып, бәрі нормально. Соны айт, өліп қалма сен. Осы оттан өліп қалмасам болды ғой. 500. Обидно да, мынандай корякпен грозамен өліп қалсам. О, как раз бізге машина дайындап қойыпты. Лутбокста менде не алдым ғой? Не аты? Лутбокстың несі менде әдемі болып тұрады, андай скин бар да өте. Лутбокстың скині? Иә, ана адам өлгеннен кейін бір лутбокс тұрады ғой. Содан алдың ба? Қазір шамалы, қазір атып тұратын жерге барайық кішкене. Такс, такс. Біз әзірге жолдарды іздеудеміз деп қояды дейді. Центр жаққа қарай бара береміз. Иә, ең Зона. қызығы сол кезде болды, машина. Қайға қашып бара жатсың? Опана. Не болып кетті мынау? Ау. Хе, бак, тағы бір бак. Мен Қай жерге барамыз? мен Мына көріп жерге тұрсың ба? барайық, зонаның ортасына Мен қарай көріп тұра тұрсың ба? барамыз әлде. Че-то қатып қалдың ғой. Бак болды ғой. Мен Бәсе. секіріп барып кіріп едім машинаға. Ха, бәсе. Тоқта, машина емес қой. А, Алыстан мына машина. секірейік А, та, кеттің секір. ана ұшамыз қазір. Секір, а, мен осыны көрген тұғым. А, былай зонаға қарай ең жоғары тартасың да. Қарап тұрсың аяқ қара. Кеттім. Ема ұшамын. Сау бол. Исламды қара. Е, ең жоғарысына қаласың да шоко. Бәлсесімен қасына. Тура үйдің жаны. Бөлейін. Ой, Абайла, Қыдыр, мен жаққа келмей қойшы. Өз қасыңда Адам емес. ұшып барған жерінен атып бүкіл жүзін өтті. Келмей қой, егер келсең сразу жүзін ішіне. А, көрдім. Е-мое. Атыс болып жатыр ғой мына жақта, иә? Жанып жатыр ғой. Ха, өлтіріп тастадым хедшот. Келмей ақ қой деп қойып. Жаман атты. Ұшып Атысуға кеттік қой. Ұшып келе жатырмын ғой. Иә? Атып жатыр ма? Ұшып келе жатырмын. Ұшып келе жатырмын. Бүкіл жүзін кел мына лутать етіп ал мына байына. Қай бай ол? Қайсы бай ол? Қандай бай? Қалай? О, сковородка ал. 4x бар екен онада, иә? Шлем, бронежилет. Болды ау деймін. Екеуміз атып жүрсің үстірінде. Байлығы таусылды ау деймін мына адамның, иә? Е, жартысын мен алдым ғой. А, шлем алып екінші жүрген. Шлем бар екен менде. Так, мен үйге кіріп Ә, грозаның уроны масқара енді. Үйге кіріп кішкене жылынып шай ішіп алайық. Ислам. Корректен вышкаға шығып қарайын мен елді. Ау. Кел, мына келші, мына бір нәрсе. Саған бір нәрсе бар. Не қыл? Келсе. Не болды? Ислам. Тез тез үйге кір де шай қойшы бар. Қазір шай қояйын ба? Бері тоқта шай қоямын. Сковородка бар екен ғой. Жұмыртқа қуыра сал. Мына газға. Жұмыртқа ма? На, міне қазір шай қой. Ойбай, алма, алма. Әкет. Алайын деп отырсың ғой, шешіп жүрген. Құрса аттық. Сосын Ислам мына үйдің есігін істеп қоя сал. Адам кіріп кетпесін. Есік істеп қою керек. 500 мың теңге ғой деген. Ойбай, есік па? Иә. Ой, не алды? 500 мың. Ұрып салмайтын да істеп беремін. О. Корректпен қарап отырмын 8x-пен. 8x-пен? Двойной дроп. Біз жерге дроп тастап кетейін деп тұр. Так. 4x, екеуіне де 4x тауыппын ғой мен. Біреуіне не? Адам бар ма? Адам жүр, адам жүр мен жақта. Машина неғып кетіп бара жатыр? Адам жүр, маған тезірек келе бер. Дроп келеді, дропқа барасың ба? Хе, машинаны қағып кетпесің ғой. Терек қаяққа кетіп бара жатсың? Ой, мені тастап кетіп ғой. Сен жаяусың ба, машина ма әлде? Машинамен жүрсің ба? Жоқ, жаяу. Болды онда, такси. Саған такси барады. Ойбай, нан. Не зон, мінбей қой. Түх, не болып жатыр мынау? Дроптарды аңдып жатыр. О, дроптарды аңдып жатыр екен. Дропқа адам келсе жақсы болады. Мәссаған. Корректпен хедшот беремін. Мына жақта грибтер жеп ал. Толып жатыр екен. Үлкен нара келші мен тұрған жерге. Тура мен метка қойған жерде бір адам бар. Естіп тұрсың ба? Ал, даусың жай естіліп қалды да просто. Мен метка қойған жерде бір адам бар деп жатырмын да. Метка? Ол жақта метка жоқ қой. Мен метка қойдым ғой. Қалай қоясың? Мен қарап тұрған жерде. Тез тез біреуді лутать етіп жатыр. Хедшот берейік. Қажет, қажет. Білмеймін, Қашып көріп барады. тұрған жоқпын, Қыдыр. Қашып баратыр. Кетіп қалды. Менде коряк айтшы, біреуға шын. 105-те, 105-те келе жатыр бері қарай. Қашып баратыр. Жатқызамын қазір. О, жолда, 105. жолда, талдың артында. Мына талды көріп тұрсың ба? Екеуі жүр, дуо. Маған көрсін. Ей, қашсай былай. Қыдыр бізге арттан да атып жатыр, қырттан. Арттан атып жатыр, абайла. Арттан емес, алды ойла, алды ойла, Отыр, алды. отыр. О, о. Көмектес, тез, тез. Опа, жатып алайық. Ей, атпасайшы, олар қазір құлатады сені. Ей, басын көтермеші, басын көтермеші. Құлатады сені сразу қазір. Қақтан атып жатыр, Қыдыр, маған айтшы, қақтан екенін. Жа, айттым ғой мен саған. Мына, мен қарап тұрған жақты Жүз бес көрдің ба? отыр. Мен қарап тұрған Жүз бес жақты. па ол? А? Сен қарап тұрған жер көрінбейді. Қай жер ол? 105 па? 105. Қай жерде сипатташы? 105. Талдың арты алды. Тал, тал, тал жоқ. Мына жақтан тал біреу. Отыр, ол жақтан шықпа. Құма, басын көтерме. Ей, мынау. Үйдің ішінде ма? Қыдыр. Блин. Мен көріп тұрсам. Құлады. Жақта екенін айтсаң. Жолда ғой, қарашы, жолды, жолды қарашы, жолда жатыр әні. Жол ма? Жолға шықты тағы бір. А, көрдім. Кетші, Қыдыр, мен шыға алмай тұрмын сенен. Қыдыр, былай тұршы. Болды. Мен өлтіріп тұрмын ба не? Иә, екеуі де. Жа, мені атып атты ғой. Кел. По-моему, бот, Отыр, бот, а, көрдім. бот емес олар, Бот по-моему. емес. Да, солай, иә, бот емес, иә? Бот емес шығар. Хедшот бердім мен оған. Қарайық қой енді. Өлді ма? Кетпей ақ қойшы, бұл жақта тұра берейікші. Өлді ма? Өлді, өлді. Басын түсірші, сол жақтан біреу атып отыр. Бізге тағы біреу. Ол жақ дәріске жеп тұра бер, түспей қой бір, ә? Алғашқы. Содан видео кетіп жатыр ма, дұрыс? Иә, иә, иә. Топ бір аламыз ғой. Сөйтіп ойлап отырмын. Топ бір алайық. Алғашқы рет ойнаған соң кішкене. Дәріске 5 кило, 5 кило нормально маған. Менде 3 кило. Дроптарға адам келмей ма не жерде? А, мына жақта- Дроптарды қарау үшін бір Мына жақта адам. дроп түсіпті ғой, мына 285-те. Бізге ше, төбе жақтан тағы біреу шапқан еді бізге. Төбеден ба, ана үйден ба? Қадырның өзі төбесінде. Менің ойымша ше, ол ана ана вышкада емес пе? Ол машинамен жүр ғой мынау. Қадырдың ғой сол. О, ненің артында тұр. А, мына. Йоу. Мықты, мықты, мықты. Мынаған арзанда қаншаға, қаншама снег, снега болып. Осы видео лайк басып. Иә, иә, қазір лайктың видеосына. Йоу. Ал достар, егер видео ұнаса, лайк басамыз және де арна қолдау ретінде подписаться деген қызыл кнопканы басып, арнаға тіркелеміз. Және сіздермен болған Терри және де Ислам. Сау болыңыздар. Қош сау болыңыздар, достар. Видео лайк басып кетіңіздер.